Қайырлы күн қыздар, бүгін сіздермен варенье қосылып жасалатын пирог дайындаймыз. Бұл пирогты тертый пирог немесе венское печенье деп те жатады. Пирог қарапайым ингредиенттерден жасалады. Ең алдымен майымызды ерітіп аламыз. 82%-дық сары майды ерітеміз. Үлкендеу бір ыдысымызға құйып аламыз. Осы жерге қантымызды салып, жақсылап араластырамыз. Венчикпен немесе вилкамен де араластырсаңыздар болады. Миксердің қажеті жоқ. Қанттың толықтай ергені маңызды. Осы тұста жарты чайная ложка тұз қосамыз. Және екі жұмыртқамызды қосып, жақсылап араластырамыз. Қант пен тұз толықтай ерігені абзал. Майымыз бізде комната температурасында болу керек. Яғни жұмыртқаны қосқан кезде май ыстық болмау керек. Өйткені жұмыртқамыз пісіп қалады ыстық майда. Құнымызға 1 чайная ложка разрыхлитель қосып, барлығын араластырып аламыз. Және жаңа дайындаған жидкий ингредиенттерімізге ситадан өткізіп, қосатын боламыз. Сөйтіп жұмсақ қамыр елейміз. Дайын болған тестаны екі бөлікке бөлеміз. Біреуі кішірек болады, екіншісі үлкендеу болады. Екеуін де полиэтиленовый пакетке салып, кішкентай бөлігін 20-30 минутқа морозильникке қойып аласыздар. Ал үлкен бөлігін формаларыңызға осылай жайып шығасыздар. Міне біздің тестамыздың үлкен бөлігі. Осылай формаға орналастырылды бір келкі болып, келесі кезекте бізде начинка. Кез келген үйлеріңізде бар вареньелеріңізді қолдана бересіздер. Менде абрикостың вареньесі. Салмасын салғаннан кейін жаңағы морозильниктен алынған кіші бөлігін теркадан өткізіп, осылай пирогтың бетін жабамыз. Пешімізді алдын ала 180 градусқа қыздырамыз. Және қызып тұрған пешімізге осы пирогымызды салып, пісіріп аламыз. Тестамыздың қызаруына назар аударамыз. Пеш әркімде әр түрлі. Сондықтан теста қызарғаннан кейін пирогты пештен ала бересіздер. Міне біздің пирогымыздың тестасы қызарды, яғни пирог пісті деген сөз. Осы формада пирогты суытамыз, суығаннан кейін ғана барып пайдаланамыз. Бұл пирогты балалық шақтың дәмі десек те болады, себебі кезінде аналарымыз, апаларымыз дайындайтын үйдегі бар ингредиенттерден, қарапайым заттардан жасалатын пирог. Жасап көріңіздер, кесілгенде міне осындай болады. Өте дәмді, оңай пирог, ас болсын.